Моя няня должна говорить с моим сыном только на казахском языке. Я же говорила. Полиглот, неше тіл білесің? 4 тіл білемін. Қандай тіл? Ағылшын, қазақ тілі, қытай тілі, японский. Жапон тілі? Иә, жапон тілі. Орыс тілін білмейсің? Орыс тілін білмеймін. Мә. Жоқ, ол күлетін нәрсе емес. Негізі норма болу керек қой. Иә? Негізі, иә. Қарасайшы, не деген біздің жалпы өзіміздің пасықтығымыз ба, көзқарасымыз дұрыс емес па? Мінекей, қазақ тілін біледі, ағылшын тілін біледі, жапон тілін біледі, қытайша біледі, қытай тілін біледі, бірақ Қазақстанда орыс тілін білмеген үшін күліп жатырмыз да. Бауырларды бауырға басайықшы қазақша, қазақ болып туған соң жасайықшы қазақша. Бірімізбен біріміз тілдесейік қазақша, берекелі бірлікпен күн кешейік қазақша.